Тарих ағай. Эй, сәлем, сәлем, достар! Бүгінгі біздің тақырып ұлы ғалым Әлкей Марғұлан туралы болады. Қызық болайын деп тұр. Кеттік. Әдебиеттанушы, өнертанушы, шығыстанушы, ұлттық археология мектебінің негізін қалаушы, Қазақстан ғылым академиясының академигі Әлкей Марғұлан. 1919 жылдың соңында Павлодар қаласындағы мұғалімдік курсқа түсіп, оны тәмамдағаннан кейін туған ауылында мұғалім болып істейді. Білімін одан әрі шыңдау мақсатында 1921 жылы Семейдегі педагогикалық техникумға түсіп, оны 1925 жылы ойдағыдай бітіріп шығады. 1925 жылы Әлкей Марғұлан Ленинградтағы Шығыс институтының филология факультетіне оқуға түседі. Сондай-ақ Ленинград университеті мен өнер тарих институтында да лекциялар тыңдап, қазақ халқының тарихы мен мәдениетін жан-жақты зерттеп, қыруар әдеби және архив деректерін жинайды. Қазақтың ғалымы орыс және шет жазушыларының көркем шығармаларын қазақ тіліне аударды. Әлкей Марғұлан өз естеліктерінде Мұхтар Әуезовпен бірге Әлихан Бөкейхановтың Мәскеудегі үйіне қонаққа барып тұрғанын жазған. Былай дейді: «Мұхтар қызық, Әлікеңдердің үйіне байқап бару керек қой. Мен қырынып, галстук тағып, қандай да сұрақ қояды деп дайындалып барамын. Кітапханада 3-4 күн отырамын. Сөйтіп Әлікеңе сәлем беремін. Ал Мұхтар жүр барайық деп бара салатын. Мен Мұхтарға олай баруға болмайды деп ұрсатынмын», деп жазған екен ұлы ғалым. 1928 жылдан бастап Әлкей Марғұлан қазақ халқына қатысты әдеби мұрағаттық материалдар жинақтаумен шұғылданды. Оңтүстік Қазақстанда Сырдария, Талас және Су өзендерінің бойынан ежелгі қала мәдениетінің іздерін зерттеді. Отырар, Тараз, Сайрам және де Сығанақ қалаларының археологиялық қазба жұмыстарын жүргізумен бірге сан алуан және көне аңыз әңгімелерін, ертегілер мен эпикалық жырлар нұсқаларын ел арасына көптеп жинады. Нәтижесінде қазақ ғалымы 1950 жылы Қазақстандағы көне қалалардың тарихи туралы көлемді монографиялық еңбегін жазып шықты. Бұл шығармада бірінші рет көне Қазақстандағы барлық қала өркениеті мен негізгі сауда орталықтарына жан-жақты ғылыми сипаттама, терең талдау жасалды. Сондықтан Әлкей Марғұлан Қазақстандағы археологиялық ғылымның негізін салушылардың бірі болып саналады. 1945 жылы ол қазақ халқының эпикалық жырлары туралы докторлық диссертациясын қорғайды. 1960 жылы Әлкей Марғұланға профессор атағы берілді. 1957-1960 жылдарда Әлкей Марғұлан Шоқан Уәлихановтың ғылыми мұраларын жинайтын топқа басшылық етіп, 1958 жылы 5 томдық кітапты жарыққа шығарды. Мен өзімді ең әуелі өнертанушы, одан кейін Шоқанды зерттеуші, сосын барып әдебиетшімін, этнографпын, археологпын деп санайды. Әлкей Марғұлан өз естеліктерінде былай жазып кеткен екен: «Мен ең алдымен шығыстанушы, Шоқан Уәлиханов танушы, және одан кейін барып археологпын» деп кейбір жазбаларында жазып кеткен екен өз туралы. Ғылымға қосқан үлесі үшін Әлкей Марғұлан Қазақ КСР мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Ленин еңбек қызыл ту, халықтар достығы ордендері және медальдермен марапатталды. Профессор 1985 жылы 12 қаңтарда 81 жасқа қараған шағында Алматы қаласында қайтыс болды. Әлкей Марғұлан тарих, археология, этнография, әдебиет және өнер және металлургия саласына қатысты 300-ден астам ғылыми зерттеу жұмыстарын, 100-ден астам энциклопедиялық мақалалар жазған екен. Ғалымның жетекшілігімен 50-ден аса докторлық және кандидаттық диссертацияларда қорғалған екен. Оның еңбектері шет тілдеріне аударылды әрине. Әрине, осындай үлкен еңбектер шетел тілдеріне де аударылып отырған екен. 2004 жылы Әлкей Марғұланның 100 жылдық мерейтойы ЮНЕСКО көлемінде аталып өтті. Құрметті достар, бізде ғылым мен білім артта қалған, енді ғана дамып келе жатыр деген адамдарға міндетті түрде осындай тұлғаларымызды көрсету керек. Міндетті түрде осы видеоны бөлісіп, оларға жіберіп отырыңыздар. Өйткені біздің қазақ даласында археологтар болсын, ғалымдар болсын өте көп, сонау заманнан бері болған екен. Әлкей Марғұлан ағамыздың тамаша еңбектері, қаншама ізденістері міндетті түрде біздің қазіргі ұрпақ көру керек. Міндетті түрде видеоны бөлісіңіздер және астына комментарияға өздеріңіздің пікірлеріңіз жазыңыздар Әлкей Марғұлан ағамыз туралы және жалпы ғылым туралы. Және лайк қоюды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.